Емге шипа, дертке дауа, табиғи таза өнім. Облыс орталығында ресейлік омарташылардың бал жәрмеңкесі өтуде. Шара қаңтар айының 14-ші жұлдызына дейін жалғасады. Жастар сарайында ұйымдастырылған сауда алаңынан жерлестеріміз балдың 20-дан аса түрін және дәмі тіл үйірер әйгілі Азов халвасын сатып ала алады. Мед дониковый, очень полезный универсальный мед, гипоаллергенный, можно употребляется при диабете, для сердца. Жәрменкеде Башқұртстанның қиыр шығыстың және Алтай өлкесінің балдары сатылып жатыр. Оларды аралар шөбі шүйгін топырағы құнарлы алқаптардан жинапты. Сондықтан табиғи таза өнім өзіндік дәрумендерге өте бай. Мәселен, қарақұмық балын анемияға ұшыраған адамдар күнделікті пайдаланған жөн. Один из самых ценных столовых. Қарақұмық балы бағалы саналады. Өнім құрамында темір мөлшері өте көп. Анемия ауруынан айығуға көмектеседі. Әрі қан айналымын дұрыстайды. Бұдан бөлек бауырдың жұмысын жақсартады. Жалпы жәрмеңкеге ресейлік омарташылар балдың 20-дан аса түрін әкеліпті. Олардың бағалары әртүрлі. Мысалы, ара желімінен жасалған өнімнің бір келісі 2800 теңге тұрады. Бұл жердегі ең қымбат тауар балтозаң балы. Балтозаң балының бір келісі 6000 теңге тұрады. Бағасы әрине өзгелерден жоғары. Дегенмен де табиғи таза өнімнің адам денсаулығына тигізер пайдасы өте зор. Оны тұтынсақ, қан қысымы мен иммунитетті қалыпқа келтіреді. Сонымен қатар ағзаны тазалайды және де жүрек ауруларынан айығуға жәрдемдеседі. Сатушы консультант Анастасия Екимова балтозаң балының бір қасығын күнде таңертең ашқарынға жеудің пайдасы мол дейді. Онымен бірге су немесе шай ішпеген абзал. Өйткені сұйықтық өнім бойындағы дәрумендерді шайып тастайды екен. Бұл балды үздіксіз бір жарым ай тұтыну шипасын молынан береді. Бұған қоса жәрмеңкеде тозаңның өзі де сатылады. Оның беттегі әжімді кетіретін көмегі бар. Меймандар қаламызға әйгілі Азов халвасын да әкеліпті. Халва есть, натуральная азовская, без... Сатылымда халва да бар. Азов қаласында шығарылатын өнім 80-ші жылдардағы әдіс бойынша әзірленген. Өнім күнбағыс пен қанттан дайындалады. Табиғи таза, дәмі тіл үйіреді. Айта кетейік, ресейлік омарташылар ұйымдастырған бал жәрмеңкесі Петропавлда қаңтардың 14-ні дейін жалғаспақ. Жергілікті тұрғындар табиғи таза өнімді Кеншінбаев көшесі 22 мекенжайы бойынша орналасқан жастар сарайынан таңғы сағат 10 мен кешкі 19:00 аралығында сатып ала алады. Байболат Бектемірұлы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.